Кішкентайым жүрегім, Алладан бақытыңды тіледің. Сен үшін бақсың ең қымбат. Сәлем! Біз сіздердің махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай екі бақытпыз. Бірақ та кішкентай болсақ та үлкен қуаныш сыйлайтынымызға сенімдіміз. Қазір анамыздың құрсағында жатып, әр дауысты, көңіл күйді, мейірім мен махаббатты сезе аламыз. Әкеміз нағыз ер азамат болса да, жүрегі жұмсақ екенін біліп қойдық. Ал анамызбен күнде сөйлесеміз. Әкешіміз бен анашымыз, әжелеріміз бен аталарымыз біздің кім екенімізді білетін боласыздар. Анамның құрсағында жатып, әкеміздің анашымызға және бізге өте қамқор екенін білдік. Әкешім бізді сипалағанда бақытты күйге енеміз. Анашымыз күнде әкеміздің қандай қамқор, мейірімді екенін және әрқашан мақтан тұтып жүретініміз туралы айтады. Әкешім асқар тауымыз біздің бақытымыз үшін бәрін істейтініне көзіміз жетті. Рахмет, әкешім, нағашы атамыз және нағашы әжеміз. Сіздер де бізді асыға күтіп жүргендеріңізді білеміз. Біз аталарымыз бен әжелеріміздің ең сүйікті, тәп-тәтті немерелері боламыз. Сәлеммен, болашақ ұлыңыз бен қызыңыз. Бөлегім менің, жоқ сендей бала, бөбегім менің, мөлдіреп көзің,